Қазақ елін төрткөл әлемге танытып жүрген жас әнші Ержан Максим елорда төрінде жеке концертін өткізеді. Болашағынан мол үміт күттірер дарын есіне мәдениет және спорт министрлігі қолдау көрсетпек. Ал Хабар агенттігі жас таланттың шығармашылығына арналған деректі фильм түсіріп алғашқы әрі концерттің телевизиялық нұсқасын елорда күніне орай қалың көрерменнің назарына ұсынады. Толығырақ тілші материалында. 12 жастағы әншінің қоржында онға жуық халықаралық байқаудың жүлдесі бар. Ресей, Латвия, Грузия, Италия елдерінің әншілер қауымы оралдық баланың өнеріне тәнті. Ержанның ендігі мақсаты қазақ елін әлемге таныту. Қазір ол жеке концертіне дайындық үстінде. Ержан 7 жасында да Орал қаласында қайырымдылық ретінде концертін беріп өткен болатын. Кішкентай болса да Орал қаласында. Онда екінші топта мүгедек балаға жана қаржылай билеттен түскен қаржыны тапсырып, елдің батасын алған болатын. Биылғы үлкен концерті өткелі жатыр. Жанұямызбен қолдап жатырмыз, қобалжыпта жүрміз. Кеш елорданың Қазақстан концерттік залында еліміздің мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен 28 маусымда өтеді. Ал Хабар агенттігі акционерлік қоғамы бас ақпараттық демеуші ретінде Ержанның шығармашылығына арналған деректі фильм түсірмек. Бұйырса, маусым айының соңында болатын концертті түсіріп, өзіміздің ең кәсіби деген телевизия мамандарын жұмылдыра отырып, қала күнінде Қазақстан көрерменіне сыйлық ретінде ұсынбақшымыз. Сонымен қатар білесіздер, агенттікке қарасты Қазақ ТВ телеарнасы әлемде спутниктік желі арқылы хабар таратады. Бұл концертті біз хабар арнасымен қатар Қазақ ТВ телеарнасы арқылы да көрсетпекшіміз. Әзірге концерттің жай жапсары құпия. Кеш еліміздің белгілі әншілердің қатысуымен өтетіні белгілі. Сонымен қатар ресейлік голос дети байқауының жеңімпазы Микела Абрамова мен анасы Алсуда қатысуы мүмкін. Қазіргі уақытта келіссөздер жүргізіліп жатыр. Жаңа әндер жазу және клиптер түсіру өзімнің арманым, әлемде жұлдыз болды. Ержанның аларасы уалда. Олай дейтініміз жас әнші Димаш Кудайбергенов пен Данилия Толешиваның ізімен 2020 жылы ақшта өтетін The World's Без Талантар шоуына қатысу мүмкін. Саулық министрлік Ержан Максимнің кандидатурасын ұсынып, барынша қолдау көрсетуге дайын. Ахмарал Есімханова және Айдос Медельбеков, Хабар 24.